2024 жылы ағылшын тілінде еркін сөйлеймін деген мақсатыңа галочка қоятын кез келді. Жалпы, ағылшын тілін 6 айда, жаңа жылда нөлден бастап қалай еркін сөйлеуге дейін үйренуге болатынын білгіңіз келсе, мен сізді тегін вебинарыма шақырамын. 22 желтоқсан 20.00-де ағылшын тіліндегі нөлден бастап үйренудегі нақты үш қадамды, тілдік барьерді қалай жеңуге болатынын, сонымен қатар 2024 жаңа жылдағы өзгерістер мен новый үйрету методикаларымен сіздерді таныстырамын. Сонымен қатар өзімнің авторлық «Нөлден баста» және pre-upper курстарына сатылым ашатын боламын. Просто вебинарға қатысқаныңыз үшін сізге ағылшын тіліндегі сөз жаттау құпиялары сабағы тегін беріледі. Ал вебинарға қалай тіркелеміз? Ең бірінші осындай сілтемеден өткеннен кейін сізде вебинардың парақшасы шығады. Астына өтесіз, өзіңіздің аты жөніңізді, номеріңізді жазғаннан кейін «Тіркелемін» кнопкасын басасыз. Сол арқылы WhatsApp каналға өтесіз. WhatsApp каналда сізді уже сыйлық күтіп тұр. Ал жалпы, ағылшын тілін осы жылы меңгергіңіз келсе, осы жылы осы арманыңызды орындағыңыз келсе, мен сізді вебинарда күтемін. Көптеген сыйлықтар мен өте күшті атмосфера болады. Тіркелу үшін описаниедегі сілтемеден өтіңіз.